Оңтүстік Корея президенті Юн Сук Йоль отставкаға кетуі керек. Оның әскери жағдай енгізуі жай ғана қателік емес, отанға жасалған сатқындық. Бүгін Сеулдың әртүрлі аймақтарында осындай ұрандармен шерулер өтті. Бұл уақытта президент әкімшілігіндегі мемлекет басшысының көмекшілері отставкаға кетті. Елдегі жағдай туралы тілшіміз Владислав Цойдың бейнематериалында. Оппозициялық партиялар мен қоғамдық ұйымдар мүшелері бүгін күні бойы митингтер өткізді. Наразылық білдірушілердің талаптары шамамен бірдей болды. Президент Юн Сук Йоль отставкаға кету керек. Бас оппозициялық тобыру партиясы мемлекет басшысының кеше әскери жағдай енгізуін бөлік деп санайды. Олар елдің қорғаныс министріне де осындай айып тағып отыр. Өйткені ол президентті қолдап Сеул көшелеріне әскер шығарған. Президентке импичмент жариялау аса дұрыс іс емес, заң шығарушы үшінде. Бірақ бұл адам, Юн Сук Йоль, конституцияны бұзатын ессіз әрекетке барды. Ол іс жүзінде мемлекеттік төңкеріс жасады. Импичмент енді таңдау емес, бұл қажеттілік. Юн Сук Йольге импичментті кешақ жариялау керек еді. Бұл үшін ең қолайлы мүмкіндік болды. Юн мүмкіндігінше тезірек отставкаға кету керек. Егер импичмент қазір басталмаса, халық алаңдаулы күйде өмір сүруді жалғастырады. Сондықтан ұлттық ассамблея партиялық айырмашылықтарға қарамастан осы сәттен бастап бірігіп импичментке дайындалу керек. Консервативті халық күші партиясы мен либералды тобыро партиясының текетіресі бірнеше жылдан бері жалғасып келеді. Консерватор Юн Сук Йольдің басты қарсыласы 2022 жылғы президенттік сайлауда одан жеңілген либерал Ли Джимен. Олардың қақтығысы Юн президент болғаннан кейінде жалғасты. Либералдар мемлекет басшысының жұбайын, билік партиясы болса оппозиция жетекшісін Лиді жемқорлыққа барды деп айыптаған. Ал президенттің кеше елде әскери жағдай енгізуіне парламенттегі көпшілікті құрайтын оппозицияның үкімет ұсынған бюджетті қысқартуы себеп болды. Конституция бойынша әскери режимді парламентте көпшілік дауыспен жоюға болады. Оппозициялық партия өкілдері осыны жүзеге асырды. Олардың ендігі мақсаты Юн Сук Йольге импичмент жариялау. Демократиялық партия басшысының пікірінше, президент отставкаға кетпеу үшін шектен тыс шараларға баруға дайын. Юн кішкентай пайда үшін үлкен зиян келтіруден тартынбайды. Оның адамдардың өмірін қатерге тігіп, солтүстік Кореяны арыңдатып, әскери демаркациялық сызықтың маңында хаос тудырып, ақыр соңында қарулы қақтығысқа әкелу ықтималдығы жоғары. Президент Юн Сук Йольге қарсы импичмент жобасы ертен парламентке ұсынылады. Оппозиция жоспары бойынша дауыс беру 6 желтоқсанда түнгі сағат 00:00-де басталып, 17 желтоқсанда түнгі 12:00-ге дейін өтетін отырыс аясында ұйымдастырылады. Импичментті қабылдау үшін парламенттегі 300 депутаттың 200-нің дауысы қажет. Сондықтан оппозицияға билеуші партияның кем дегенде 18 депутатының қолдауы керек болады. Владислав Цой, Ольга Алян, 24 KZ, Оңтүстік Корея.